Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Майқұдық ықшамауданының тұрғыны Татьяна Мельник ақ халаттыларды баласының сал болып қалғанына кінә тағып отыр. 18 ноября мы поступили в реабилитационный центр УМИД. Теміртау қаласында қоғамдық көлікте есірткі тасымалдаған кондуктор құрықталды. Бүгінгі таңда көлікті уақытша ұстау изоляторына қамалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Облысымызда өндірістік жарақат алған азамат өзіне тиісті төлемақысын ала алмай жүр. Хочу. Жить хочу. Майқұдық ықшам ауданының тұрғыны Татьяна Мельник ақ халаттыларды баласының сал болып қалғанына кінә тағып отыр. 10 жастағы Артем дәрігерлердің кесірінен жүре алмай қалған. Артемға келетін ем тек шетелде ғана бар. Ал бұндай қаражатқа қарағандылық отбасының қалтасы көтермейді. Толығырақ келесі материалда. Он жасар Артем Барабаш осыдан бірнеше ай бұрын ғана дені сау бала еді. Мектепте озат оқушыларының бірі болған, ол қазір арбаға таңылып, тек аяқ қолдарын ғана қозғалталады. У него было подозрение на порок сердца. 31 шілде мен 1 тамыз аралығында Артемның суреттеріне микроинфаркт көрінді. Балалар емханасының дәрігері осыған көңіл аудармаған. Ол уақыт таппағанын, күрделі ауру екенін білмегенін айтты. 2 тамыз күні Артемның жүрегі тоқтап қалды. Реанимациялық дәрігерлер баламның өмірін сақтап қалды. Тамыздың 2-сі күні Артем Барабаштың жүрегі тоқтап, жансақтау бөліміне түседі. Сонда ақ халаттылардың арқасында аман қалады. Майқұдықтағы балалар ауруханасына негізі пневмония дертімен түскен Артемның жүрегінде ақау бар екендігі анықталады. Алайда бұған мән бермеген дәрігерлер уақыттың жоқтығына сілтеп баланы қараусыз қалдырады. Қазіргі кезде 10 жастағы Артемді қаламыздың үміт сауықтыру орталығының мамандары емдеуде. Ондағы көрсетіліп жатқан ем шараның арқасында балғының аяқ қолы қозғалып тілі шыға бастапты. 18 ноября мы поступили в реабилитационный центр УМИД. 18-ші қарашада үміт сауықтыру орталығына түстік. Артем басын көтере алмайтын, тек жата беретін. Қазір ол аяғын қозғауды, кейбір сөздерді айтып үйренді. Дәрігерлер болса бәрі бітті деген, үміттенбеңіздер деген. Біз басқа балалар зардап шекпесін деп тілейміз. Артем Барабаштың толықтай жазылып кетуі қомақты қаражатты қажет етеді. Қытай мемлекетіндегі ем 50,000 ақш долларын құрайды. Қарағандылық Артемның жағдайына бей-жай қарамайтын азаматтар 8775-465-3228 нөмеріне хабарласып, көмек көрсете аласыздар. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласында қоғамдық көлікте есірткі тасымалдаған кондуктор құрықталды. 55 килограмм анашаны 32 жастағы қала тұрғыны сөмкесіне жасырған көрінеді. Кеше кешкілік Теміртау қаласының полицейлері металлургтер даңғылында Volkswagen автокөлігін тоқтатып, тінту барысында өсімдік тектес зат табылған. Кейіннен оның есірткі екендігі анықталды. Ұсталған азаматқа қатысты қылмыстық іс қозғалып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Жедел ақпарат алған полиция қызметкерлері күдіктінің ізін кезіп қолға түсіргенде одан 55 келіден астам анаша есірткісін тәркіледі. Бүгінгі таңда күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Ал облысымызда өндірістік жарақат алған азамат өзіне тиісті төлем ақысын ала алмай жүр. Балқаш қаласындағы мердігер компанияның кесірінен жұмысқа жарамсыз болып қалған Ерлан Ерікбол бұрынғы жұмыс берушіден 3 миллион теңге талап етуде. Бірнеше хирургиялық оталарды басынан кешірген 22 жастағы азамат ақшаның жетіспеушілігінен қажетті емдерді де ала алмай жүрген көрінеді. Хочу. Жить хочу. Ерланның төсекке танылғанына осымен 1,5 жыл болды. Келеңсіз оқиға Қазақмыс корпорациясы өндірісінде болыпты. Өзінің міндетіне кірмейтін жұмысты орындаған кезде Ерланның үстіне үлкен құбыр құлап түседі. Бірнеше күрделі оталарды басынан кешірген азаматтың жағдайы түзелер емес. Астанада үлкен күрделі операциядан өтті. Қуығы жарылған, басы, сүйектері сынған, мұрындарынан дем ала алмайды. Балам кеудесінде гематон. Жалғыз ен осы мен асырайтын қолғанып балам инвалид болып қалды. Ең өкініштісі қайғылы оқиға 22 жастағы Ерланның бедеулігіне себеп болды. Енді азаматтың ақ халаттылар мен өмірге деген сенімі жоғалды. 20-дан жаңа асқан балғын жастың өмірі осылайша басталмай жатып апаттың құрбанына айналды. Я уже будущее не представляю.
Менің болашағым не болады? Міне төсек тартып жатқаныма 1,5 жылдай уақыт өтті. Не отыра алмаймын. Мен енді ешқашан әке бола алмаймын. Бұнымен мен қалай өмір сүремін? Осыдан 1 жыл бұрын өз жұмыс берушілердің кесірінен мүгедек атанған Ерлан сот арқылы 3 миллион теңге көлемінде моральдық шығынның өтеуін талап етті. Алғашқы сот отырысы мәңгілікке мүгедек атанған Ерланның арызын қанағаттандырғанмен аталған соманы 2 есеге қысқартты. Жақындарының айтуынша Ерланның осындай күйге шырауының басты кінәлісі Самвит Нұрстрой компаниясы өтемақыны бермек түгілі бір рет болсын келіп жағдайында сұрамаған көрінеді. Мәселенің мән-жайын түсіндіруден бас тартқан компания өкілі Ерікбол жанұясы сұраған өтемақының өндірілмеуін мекемеде қаражаттың жоқтығына тіреді. Алғашқы сот отырысының үкімімен келіспеген Ерікбол отбасы апелляциялық шағым түсіріпті. Жақын арада бұл мәселенің шешімі облыстық сотта мәлім болмақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1 Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды облыстық педагогикалық қызметкерлердің біліктілігін арттыру институты тілдердің даму жолын қарастырды. Жылдау аясында өткізілген шарада педагогтардың 3 тұғырлы тілді дамытып, ал мемлекеттік тілдің өзге тілдерге ұйытқы болуы керектігін мәлімдеді. Сонымен қатар мектеп қабырғасында оқушылардың тұлға ретінде қалыптастыру мәселелері талқыланды. Ұлы Әл-Фараби де, данышпан Абай да, Кемеңгер Шәкәрім де әр тілді біліп меңгерген ұлы тұлғалар болған. Сол арқылы елінің дамуына, болашақ мемлекеттің қалыптасуына зор үлес қосқан адамдар екені баршаға аян. Халқымыздың ұлы тұлғалары да бірнеше тілді білген және өз елінің асқақтығын өзге елдерге мойындатқан. Елбасы да қазақ тілі еліміздің руханиятының мәңгілігі болып қалатындығын атап айтқан. Мектепте оқушыларға 3 тілді меңгеруіне ықпал жасап және өз елінің патриоты, туған халқының мүддесін қорғайтын жан-жақты азамат тәрбиелеу ұстаздардың міндеті болуы тиіс. Мемлекеттің болашағы қазақ тілінде, ал өзге тілдерді білу өз еліңді сол жұртқа таныту, сол мемлекеттің озық мәдениеті мен білімін өз жұртыңа әкелу қажет, дейді білім беру ордасының басшылығы. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметті дейді. Яғни біз басқа елдің тіліне, басқа елдің мәдениетіне нақ қазақ тілі арқылы бойлауды үлкен мақсат етіп отырмыз. Педагогтардың айтуынша, 3 тұғырлы тілдің елімізге қажеттілігі заман ағымына сай өрістемек. Жолдауда көрсетілген мәселе 3 тілді де кеңейтіп оқыту, оның маңызын, қаншалықты қажеттілігін балаларға түсіндіру. Біздегі алдыңғы қатарлы білім ордасы Назарбаев мектебінің оқыту дәстүрін басқа мектептерде жалғастыру. Ұйымдарының 3 тілде оқытуды қолға алудағы негізгі мақсаты бірнеше тілді меңгерген жан-жақты білімді, бәсекеге қабілетті, мәдениетті тұлғаны қалыптастыру болып табылады. Ұстаздар топтық дәріс алған соң аталмыш тақырыпта эссе жазды. Ой толғау, тәжірибе алмасу, кері байланыс тәсілі ретінде жүргізілді. Келешекте үздік жазылған шығармалар жинақ болып шығару жоспарлануда. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1 Қараған телеарнасы. Қарағанды қаласының әрбір тұрғынын кеншілер десек қателеспеспіз. Десе де олардың арасында шаһарымыздың дамуына белсене араласып үлес қосқандары санаулы. Шаһарымыздың 80 жылдық мерейтойының қарсаңында білімді педагог, қайратты әділ сөздің иесі Дмитрий Бойкомен тілдесіп қайтты. Келесі материалды. Я горжусь, что вот уже 53 года живу в этом городе, и несмотря на то, что я уроженец Украины, древнего города Нежина, который начинает свою историю на 100 лет раньше, чем Москва, 1046 года. Считаю Казахстан и Караганду своей первой родиной, а Украина второй. Өмірінің 53 жылын Қарағандыға арнаған Дмитрий Бойко 39 жылы дүниеге келген. Кеңес дәуірімен тәуелсіздіктің таңы мен түнін, тіршілігімен қарбалысын көрген ұстаз қаладан бұрын сол кездегі жалпы адамдарды салыстырды. Айтуынша, жағымпаздықтан алыс, әділдікке жақын болған сол кездің жастары бәрінен бұрын кітапты биік тұтқан көрінеді. Вообще, наше поколение было поколением романтиков, поколением читающих, думающих, спорящих, не соглашаюсь совсем. Так это, я помню, часто ездил в Москву ежегодно, раза два, будучи председателем директором колледжа. Значит, первое, что мы делали, шли на Кузнецкий мост. Книжный магазин уникальный был. Все командировочные, все деньги, которые были, мы отдавали книги.
Дмитрий Бойко Мәскеуге қызмет бабымен барса дағы бірінші кітап алып, сосын өз жұмыстарын бітіреді екен. Ал жақсылықтың, еңбек сүйгіштің, дәм-тұзы татыған қаланың сол кезі артта қалған ашындырады дейді ұстаз. Заманның талабы болуы керек. Дмитрий Бойконың мемлекет қызметкерлеріне тегін үйден бөлек коммуналды төлемдерінің 5% үкіметтің өзі төлейді дегенді тілге тиек етті. Айтуынша, кеңес уақытында шенеуніктерді бүгінгідей тек мақтамай даттайтындар да болыпты. Не надо вот это восхваление, не надо выдавать желаемое за действительное. И когда выступали большие чиновники, примерно расклад был такой, схема. Вот вводная часть, минут процентов 30 доклада, позитив, процентов 50, негатив и процентов 20, что надо делать, чтобы устранить вот этот. Сейчас же мы с утра до вечера хвалим. Жылына 30-40 мектептің жабылына көе болған педагог бойындағы арнамыз пен әділдікті анамның сүтінен дарған дейді. Әділдікті сүйетін адамға кеңес кезеңі ме, тәуелсіздік таңыма бәрібір дегенді тілге тағы тиек етті. Сонымен соңында қала өміріне тоқталды қария. 53 жыл бұрын Қарағандыға келгенде 20 шақты үйлер мен асфальттың жиегі көрінетін болыпты. Станиславский театрының ол кезде іргетасы да қаланбапты. Дмитрий Бойко қалалық мәслихат депутаты, халықтың сөзін сөйлеуші белсенді азаматтар ретінде таныса, ал бүгінде халықтың азаматы болып мәңгі тарихта есімі қалмақ. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің және Қарағанды облысы әкімі орынбасарының қатысуымен ішкі істер департаментінің 2013 жылдағы қызметінің қорытындысы бойынша кеңес өткізілді. Ерлан Тұрғынбаев қарағандылық полицейлерінің жұмыстарына көңілін толатынын жеткізді. Әйтсе де, бірнеше ескерту жасаған полиция генерал-майоры жаңа тапсырмалар жүктеп, қазақстандық полиция имидж арттыруда аянбай қызмет етуді талап етті. Кеңейтілген отырысты аймағымыздың ішкі істер департаментінің бастығы Мергенбай Жаппаров бастады. Ол өз баяндамасында погонды мырзалардың көптеген қылмыстың бетін ашқаны жайына тоқталды. Айтуынша, өткен жылы облыс аймағында тіркелген қылмыстардың негізі ұрлық, сондай-ақ пәтер ішін тонау саны да аз емес. Облыстық қорғаушылар жыл бойы полицияның күші халықтың сенімінде ұстанымы бойынша жұмыс атқарған көрінеді. Өткен жылмен салыстырғанда биыл полиция қызметкерлерінің қатары біршама көбейген. Неплохие результаты, которые превышают республиканские показатели, в то же время имеет место упущение, которое будет сказано ниже. Состояние криминогенной обстановки на территории области за 2013 год характеризуется увеличением регистрации общей на 16,55% и на 15,6% общей уголовной преступности. Қарағандыға 80 жыл, ал біздің қаһарманымыз 21 жаста ғана. Саят Балмақаев жас болғанымен қаламыздың өркендеуіне үлес қосып, соңынан ерген жастарға үлгі-өнеге болып келеді. Қазақстанның студенттер альянсының Қарағанды облыстық филиалын басқаратын көшбасшысының елеулі еңбегі уақыт өткен сайын жарқырай көрінуде. Қарағанды қаласы еліміздің географиялық орталығы, жастардың ортасы, мәдениет пен руханияттың қайнаған өндіріс ошақтарының ортасы, әрбір елді мекеннің дамуы өркендеп өсуі сол қаланың тұрғындарына байланысты. Саят Балмақаев жастар ұйымын басқарғанымен үлкен саясатқа дарыласып, әрбір іске белсенді түрде кіріседі. Көпшілікпен ашық қарым-қатынас жасайтын жас лидердің туған қаласына деген сүйіспеншілігі де айрықша. Альянс студентов Казахстана по Карагандинской области. Студенттер альянсы жастардың жай жиналуған емес, ол жерде көпшілікпен қарым-қатынас жасап, жиындар дөңгелек үстел өткізіліп үйренеді. Пікірсайыс диспуттары ұйымдастырылады. Ұйымға қатысушылар өздерін шыңдап тәжірибе жинайды. Жасөрен 2010 жылы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің автоколик транспорт мамандығына түскен. Талапкердің белсенділігі университет аясындағы жас орда ұйымына кіргенде де анық байқалады. Ал бірінші курсты аяқтағанда Қарағанды облысындағы жастар парламент хатшысының орынбасары болады. Патриотизм для каждого свой, для кого-то это. Патриотизмді әргім әрғалай түсінгенімен, ол елін жерін сүйу, отанына қызмет жасау. Мен өзімнің қаламызға аз болса да қызмет жасағаныма қуанамын. Шаһарымыздың 80 жылдық мерекесі бәрімізге тек жақсылыға келсін деймін. Студенттер альянсы 2 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Жастар арасында акция ұйымдастырып, мен патриотпын, менің туым мақтанышым тақырыпта флешмоб өткіздік. Ол шараға 300-ден астам адам қатысты. Акцияны өткізудегі негізгі мақсат өз елі мен жерін
туған қаласын жақсы көретін азаматтары тәрбиелеу, мемлекеті мен қаласына деген сүйіспеншілігін ояту болды. Флешмоб көрген жанды қызықтырып, студенттер альянсын көпке танытты. Сонымен қатар облыстық мамандық шеруі Приозерске қаласында әскерилермен бірге іскер жастар атты шоу-байқау өткізілді. Осындай түрлі шаралар жастар арасында жиі ұйымдастырылып тұрады. Жаңабек Нарф, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды шаһарының мерейтойын қаламыздың дамуына атсалысқан адамдарсыз еске алу мүмкін емес. Осы жандардың қажырлы еңбектері арқасында бүгінде өнеркәсібі өркендеген көрікті қалаға айналды. Биыл Қарағанды қаласына 80 жыл, шаһармен бірге жасасып келе жатқан Пархоменко машина құрылыс зауытына да құжат бойынша 72 жыл болады. Алғашында зауыт өз жұмысын жаңадан ашылған кеніштерге қызмет көрсететін кішігірім шеберханалардан бастаған. Ал 42 жылдары Кентас жөндеу зауыты машина құрылыс өнеркәсібіне қайта құрылады. Ол кездері кәсіпорын майдандағыларға көмек көрсеткен көрінеді. Зауыттың жұмыскерлері 20-30 айлық мөлшерге дейін еңбек жасаған. Сұрапыл соғыс жылдары кәсіпорынның алғашқы бой көтерген нысаны 300 орынға арналған клубы мен балалар бақшасы болды. Дәл осы уақытта тұрғын үй құрылыстары да қарқын алады. Осылайша күрделі байыту қондырғыларын шығарған Пархоменко атындағы зауыт Қазақстан еліндегі жетекші кәсіпорындардың қатарына кіреді. Бүгінде шаһарымыздың құрдасы деп атанған зауыттың өнімі үлкен сұранысқа ие. Біздің зауыттан шыққан бұйымдарды әр қаланың әр бұрышынан көруге болады. Соның бірі мысалы Қазақстан пьедесталы бульвар Мира көшесінде орнатылған. Біздің зауыт қаланың көркеюіне белсенді үлес қосады және атқарады. Әр қашанда біз қалаға өзіміздің бұйымдарымызды ұсынуға әзірміз. 98 жылы іске қосылған зауыт 13,2 гектар жерде орналасқан. Қазіргі кезде толық өндіріс тізбегі бар кәсіпорын болып саналады. Ал мынау Сергей Кузнецов, 74 жылы тәжірибеге келген жас азамат, бұл зауытта осымен 40 жылдай еңбек атқарады. Ну, вырос я здесь, на этом заводе, что я могу сказать? Корнями уже прирос. Пархоменко атындағы Қарағанды машина құрылысы зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тау өндіретін өнеркәсіпте пайдаланылатын әртүрлі өнімдер мен қосалқы бөлшектердің 300-ден аса түрін жасап шығаратын ауыр машина құрылысының кәсіпорны. Бүгінде оның Ресей мен ТМД-ның өзге де мемлекеттермен серіктестігі орнатылған. Зауыт өз өнімін Қазақстанның барлық қалаларына қамтамасыз етеді. Тіпті кез келген Қарағанды тұрғыны да кәсіпорынның тауарымен таныс. Себебі көшелердегі жарық шамдары, орындықтар мен қоршаулары барлығы Пархоменко атындағы зауыт өкілдерінің қолымен жасалып шыққан десе де болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласының білім бөлімі мемлекеттік мекемесі білім ұйымдары әкімшілігінің және ата-аналардың назарына жеткізеді. Күннің күрт суытуына байланысты Қарағанды қаласының төтенше жағдайлар жөніндегі басқармасының хаты негізінде 2014 жылға 31 қаңтарда және 1 ақпанда Қарағанды қаласындағы білім ұйымдарының 1 сыныптан 11 сыныптарда оқу сабақтары тоқтатылады. Температуралық режимнің өзгеруін қадағалап, балаларды қараусыз қалдырмауға өтінеміз. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін ұсынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топтар. Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен алюгал фирмасының өнімдері біздің ауырайымызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл алюгал. Қасиетті жұма күніне келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуын ұмытпаңыздар. Өздеріңізбен қоштасамын. Демалыстарыңыз сәтті өтсін ағай.